Бауырларым, Рамазан айында көптеп сауап жинайық. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам мынаны үйреткен. Егер ол сөздерді айтатын болсаңыз, сіз жәннатта қазынаға толы сандыққа ие боласыз. Ла хаула ва ла қуввата илля билла. Ла хаула ва ла қуввата илля билла. Бұның мағынасы, менің жақсы амалдарды жасауыма және кез келген жамандықтан, күнәдан өзімді сақтай алуыма Алла себеп. Былайша айтқанда, Алла менің істеріме жәрдем беруде. Жақсылық жасауым Алланың көмегімен. Ла хаула ва ла қуввата илля билла. Ла хаула ва ла қуввата илля билла. Осыны Рамазан айында айтыңыз. Сонда жәннатта қазынаға толы 70 сандығыңыз болады. Себебі осы айда сауаптар 70 есе көбейеді.